Ақшта Калифорния штатының оңтүстігінде орман өрті 300-ден астам ғимараты күлге айналдырды. Олардың 98-і тұрғын үй. Тілсіз жаумен күресуге 1600 өрт сөндіруші тартылған. Бұл туралы осы аймақтың орман алқабы мен өртке қарсы басқарма өкілдері мәлімдеді. Оттың тұтанып, ие бермей жатқаны 3 күн болған. Ол жалпы аумағы 150 шаршы шақырымнан астам аумақты қамтыды. Әзірге оның 26% ғана сөндірілген. Енді Райтвуд тау шаңғысы курортының маңындағы құрғақшылықтан қураған бұталар мен ағаштарға қауіп төніп тұр.